Қазақстанға негізі сол әкем қайтыс болғаннан кейін келгенбіз. Бір келіп, былай алып кетіп, не істеп жүрген ғой, жұмыс істеп кетіп, сосын қайта алып кетіп, соңғы нақты қалған кезім 2008. Осы уақытқа дейін барлық жерге бардым, талғардың соңына бардым, бүкіл нелердің алдына мен өзіммен бардым, мен документім жоқ, ешқандай нем жоқ, көмектесіңіздерші дедім, бірақ ешкім не қылмайды, тыңдағысы да келмейді даже. Уже бүкіл туысқандардан не айтпайды емес, айтады ғой, бәрі уже әтенемнен де ұят. Мамама звондап, олар да ұрысады мамаға. Неге соншалықты ақымақ болдым деп еді. Мен өзіммен қоймай қаншама ұшпағанда қаншақты жылады кетті. Қазіргі екі баласында жүр қолында. Түштеңкеге естемейді, бір айдалаға апарып өздер фазенді дәнеді жұмыс дейді, солармен бірге жүреді. Бар болса жет, жоқ болса отырады оларды. Көмектескің келе ма анаңа? Әкемнің басына барғым келеді. Сіз әкем қайтыс болмастан алдын, әкем енді шешемнің, анамның жанында, әкемнің жанында ол кезде білмейсің ғой ештеңкені. Бірақ әкем қайтыс болғаннан кейін осы Алматыға қалай келдім солай ұшқандай балалық шағы болған емес. Армағайын, ұлттық арнада қарекет саң. Бір ғана құжат қоғамның толыққанды мүшесі екендігін айғақтайды. Және азамат ретінде белгілі бір игіліктерді пайдалануға жағдай тудырады. Осының бәрі үшін саған жалғыз бір ғана құжат керек. Бірақ кейде осы құжатты жасатып алу үшін қиналатын, салғырттық танытатын жандар әлі де аз емес. Қандай қарекет жасау керек? Біздің кейіпкеріміз Айсұлу Садықова қазір 19 жаста, бірақ туылғаннан бастап оның ешқандай құжаты болмаған, тіптен туылғандығын анықтайтын құжаттары да жоқ. Қарақалпақстанда оның анасы өзінің үйінде босанған. Кейіпкеріміз Айсұлудың анасы ортамызға келіп отыр. Медпункт болса да, үйде босансаңыз да, бір тілім қағаз жазып береді ғой босанғандығы туралы. Сондай қағаз жазып берді. Қағаз жазып берген жоқ, медпунктіне де бардым, мен роддомына да бардым ол жерден. Ол кезде Раушан деген апай болатын еді, главврач. Ол барсам айтты, мен саған жазып бере алмаймын деді. Сен роддомда туған жоқсың деді. Түсінікті. Балабақшаға барған жоқ. Балабақшаға барған. Мектеп оқыған жоқ. Мектепті оқыды, әкесі қайтыс боламын дегенше оқыды, одан кейін оқи алған жоқ. Мен жағдайым келмеді, оқытатын. Кітап сатып алып беретін, оған киім сатып алып беретін. Мектепте қанша сынып оқыды Айсұлу? 4-ке дейін оқыды. 4-ке дейін. Әріптерді таниды, жазу сызуды біледі. Иә. Мектепке барған кезде құжат сұраған жоқ па Айсұлу? Құжат сұрады. Сол құжаты болмағаннан кейін мектепте 4-ке дейін әрең оқыттым ғой, жалынып әр мұғалімге. Сюжетке назар аударайық. Бала кезінде әкем болатын, 9 жасыма дейін ба, 2008-ге дейін болды. 2008 жылы уже қайтыс болып кетті ол кісі. Оға дейін білем, әкемді есімде. Әкем қайтыс болғаннан кейін мамамен бірге жүрдім. Мен жалғыз өзім емеспінші, өз әкемнен біз 3 бауыр болғанбыз. 4-те болғанбыз, менен кейін артында 3-еуі бар. Бірақ оны мамам, әкем қайтыс болғаннан кейін енді қиналды. Бағалмаған соң неге тапсырды кетті, диктомға, үшеуін. Диктомға тапсырды, сосын ол үшеуі қазір кезде диктомда. Өзбекстанда қалып кеткен, бірақ осы Қазақстанға келгенде бері өші көрген жоқ оларды. Мен туылған кезден мен документім жасата алмаған ғой. Олар туылғаннан кейін оларға документ жасатып, үшеуін өткізіп жүрген ғой. Сол кезде менің документіме келген кезде алыс болды меген менікін жасатпағанша. Жасатпай, сосын мен абылай немен жаздырым жолмен ал кетес салғады. Туылған дер ешқандай қағаз алмаған ешқай жерден. Өзінің документтері сол Өзбекстанда, ошын ал келген кез жоғалтып алған, негізі маманыкын Өзбекстанда жасатуға болады. Барса ол кісі жасатуға алатшы. Мен өткенде посольствоға барған кезде сұраған осындай осындай, мен мамамда документі жоқ, көмекті саласыздар ма деген кез ол кісілер. Келсін анаңыздың өзі келіп, ана қолхат жазып сөйтсе, біз көмектесеміз деп сөйткенше.
жұмыс істедім, барлық жерде жұмыс істедім. Қаске неде қоян құста свалка бар. Үлкен свалка. Сол свалкада бастапқыда Алматыға алып келгенде сол жаққа апарып тастаған. Сол жақта үшін бір дескі, бір зданияның ішінде тұратынбыз. Мамам мен күйеуім үшеуміз. Сол жақта жұмыс істедік, ана баклажка, бутылка нелер сататынбыз басында. Кішкене ақша жинайық, барған соң бауырларымды қайтарып аламыз. Бәріміз бірге тұрамыз, үйге алуымыз керек, үйге ақша жинайық деп істедім бастайын. Анаммен бірге тұрдым. Ол кісі асобы күйеуімен бірге кетіп қалады, нанды кетіп қалады. Бір жерден квартира алады да сол үйге. Бірінші ұлым болсаң ғой, сонысын сол екеуміз тастап кетіп қалатын. Біз жұмыс істейміз мына жерге барып, бір аптадан соң келеміз, мынандай уақыттан соң келеміз. Сендер қай жерде қаласыңдар? Күтеміз. Ашып отырып сонда күтесіңдер ма? Сол кезде үшеуіне документ алған кезде менің бір бет қағаз аласыздар, маған қайтеді деймін ғой. Қай жерге барсынды қазір бір қағаз сұрайды ғой, хотя метриканың копиясын алып келші деді бізге, біз жасап береміз деп істеді. Ондай қағаздар жоқ қой, мен тіпті жалып барады. Қазіргі армандарым негізі осы езгейдің оқысам екен деген арманым болған. Шаштарызды істегім келеді. Мамам сол бауырларымды қайтарып алса ғой деймін. Бір жағынан сүйтіп та ойлайын, бір жағынан қайтарып алған мен оларды асырау да бар ғой. Тағы да сүйтіп, қазіргі балдар сияқты анда барып, мында барып істейін деп те қорқам. Ол жақта тұрмыс жағдайыңыз қалай болды? Ол жақта тұрмыс жағдайымыз қиын, үйіміз жоқ. Баламды баға алмадым. Қанша жыл бұрын? 2008 жылдасым қайтыс болды. 2 жыл. Әр сүйредім, бер сүйредім. Жолдасыңыз неден қайтыс болды? Авариядан қайтыс болды. Одан төсек тартып жатып қалды бір жарым жыл. Төрт баламен жүріп, оны сүйреп бақтым. Больницадан больницаға сүйредім. Қанша балаңызбен қалдыңыз сол кезде? Сол кезде төрт баламен қалдым. Ең үлкен Айсұлу болды ғой. Қанша жаста еді? Айсұлу 2008-де, 9 жаста. 9 жаста. Жаңа Айсұлу айтып жатыр ғой. Үш бауырымды балалар үйіне өткізіп жіберді. Ләзім жоқ, кімге тастап кетемін мен? Тастайтын ешкім. Айсұлуды да өткізіп жіберетін едіңіз, құжаты болмаған екен өткізе алмадыңыз. Құжаты балдар үйінде ең ұрмада қор болып далада қалмайды. Күннің суығында баратын жеріміз жоқ болып, біреулердің даже складында да жаттық балдар мен. Ләзіміз жоқ. Үш баланы тастаған кезде олардың жасы қанша жаста болды? Сол кезде кейінгісі бір жарым жаста. Қалай дейсіз? Бір жарым жаста еді ең кішкентай. Ең кішкентай бір жарым жаста? Сізге бір сұрақ қойым келіп отыр. Сұрағым ыңғайсыздау. Бірақ дегенмен де қалай балаларды анасы ретінде қиып тастап кеттіңіз? Анасы ретінде қиып тастап кеттіңіз? Ләжім жоқ, қаққа апарамын балаларды. Кімге апарып паналайын? Иә, балаларыңыз қалдырған кезде ана қалдырмашы деп жылаған жоқ па? Жоқ, үлкен балам сол кезде есі бар. Мама, жұмыс істеп үй алып келіп, алып кетесің ғой біздер деді. Иә, балам, алып кетемін дедім. Оның міне келдік Алматыға. Ана жерде істедік, мусорда істедік. Біреудің стройкасын істейміз, біреудің малын бағамыз, ақшаларымызды ала алмай, бермей даже далаға қуған жерлер болды. Контейнерде де жаттық осы. Туысқан күйеуіңіздің, өзіңіздің туысқандарыңыз жоқ па еді? Бар ма? Туысқан бар, біз 8 бауырмыз. Жетеуінің ешқандай көмегі жоқ. Ешқандай көмектесе. 8 бауырыңыздың біреуі балалар үйіне өткізбей, алып кел бір-біреуден алып қарайық деп айтпады ма? Өйтіп айтқанда жан деп берер едім. Даже үйлеріне кіргізген де жоқ сол бауырлар. Балаларыңды сағынасыз ба? Сағынғанда деп жүрегім қамп болып күнде ойланып жылаймын. Қазақстанға келгеніңізге қанша жыл болды? 2008-де келдік. Балаларды көрмегеніңізге қанша жыл болды? 10 жыл. 10 жыл болды? Көрмесеңіз де сөйлестіңіз ба? Телефонмен болсын. Иә, телефонмен бастап сөйлесіп тұрады дедім мен. Баруға әрекет жасадыңыз ба? Баруға әрекет жасаған мен. Өткізбейді шөнді. Документің жоқ. Автобусларға барсаң айтады. Пәлемін ақша сұрайды. Жарты миллионға деп сұраған адам бар. Автобушылар болды. Айсұлудың құжаты болмады ғой. Қазақстанға бірақ қалай алып өттіңіз Айсұлуды? Заңсыз жолмен алып өттім. Жасырын? Енді сіз Айсұлуды жасырын бері қарай өттіңіз. Өзіңіз ары қарай жасырын бар балаларды көргіңіз келмеді ма? Одан кейін жасырын бар жоқ, сол алып өтпейді ешқайсы. Жарты миллион теңге сұрады менен.
бір автобус алып өтеміз, жарты миллион, жарты миллион қақтың табамын мен. Тапқанымыз, тамағымыздан ауыспайды. Дәжіна екі баламның документі болмаған әкемін, екі баламның метрикасын істет алмай жүрмін. Роддомның қағаз құшақылып, ары бардым, ЗАГСке бардым, қағазымды әкел документі. 10 жыл уақыт өтіп кетті. Бір жарым жастағы балаңыз қазір 12-де. Үлкен ұлыңыз қазір қаншада? 15. 15-де. Ортаншысы? 12-де. 12-де қазір. Балаларыңыз туралы не ойлап отырсыз қазір? Не ойлап жүрсіз? Жағдай қалай екен? Аман ба екен, тірі ме екен ойлайтыным сол. Құдай жолын салып ауылға барса, балаларымды әкелсем, бауырыма басып өсерде отырсам деп. Аллағым, бауырларымнан да жалынды барып көріңдер, хотя бы жағдайлар біліңдер десем, бармайды ешқайсы. Сіздің жылағаннан басқа шарасыз күйде екеніңіз көріп отырмыз. Айсұлу, қыз баласы ғой, бауырларын сағынатын сияқты. Иә, сағынды. Бауырлары алыста екендігі жанына қатты бататын секілді. Осының, осы жағдайдың барлығын айтып, бізден көмек сұрағанда Айсұлу. Жаңа сюжеттен көрдіңіздер, бауырларын қайта-қайта айтып отыр. Бұл құжаттың мәселесі ғой, қағаз ол шешілер. Айсұлу қазір 19 жаста, тұрмысқа шықты ма? Иә, аяғы ауыр. Тұрмысқа шыққанына қанша уақыт болды? Екі жарым жылдай болды. Күйеу балаңыз қай жердікі? Кімге тұрмысқа шықты? Байсеркеде, Дмитриевкеде. Өзіңіз ұзаттыңыз ба? Өздері жақсы көріп. Бір-бірін ұнатып, біз тағы да бір сюжет көріп алайық. Айсұлу біздің жалғыз әніміздің әйелі, жалғыз келініміз. Осы Байсеркеде айттым ғой, агроның ішінде жаңағыдай жұмыс істедім. Сол кезде соның жанынан бір цех ашылған болатын, темір кесетін. Сол кезде келетін жұмысқа, мен сол жерде жұмыс істеп жүрмін. Ол кезде кішкентай болатын, білмеймін, 16 жас қой, 3 ай ғана сөйлестік, 3 айдан кейін мені алып кетті. Көріп келіп, маған жаңа шетін сол кезде. Қазір енді аяғы ауыр, документі жоқ. Сол документін қалай жасарымызды білмей, біресе анда, біресе мында жүгірдік. Бәрі жақсы болады, документін болса жасатып аламыз өзіміз деп шықты. Әкеп анасымен таныстырды баста. Ол кезде ондай сезім түсінбейсің іштеңкен. Келдім, таныстым, әпкесімен таныстырды. Енем мен қайнапайым ғой. Ол кісілер жақсы қабылдады, мен жылы қабылдады, өзі анама қарағанда. Қазір күнгенін өстіп, қай жерге барсам да артымын жүгіріп, енем еріп баратшы. Өткенде больницаға барғанда да барып, көмектесіңіздер деп өтініш білдіріп, сөйтіп жүгіріп жүреді. 3 жылдан бері соның документін іздестірдік. Енді болмады, соң сіздерге хабарласып, документін айтты, өзі жүгірді, өзі. Соған көмектесіңіздер деп бізде жүгірдік айтылмен бірге. Документіне өзі уайымдайды. Түнімен ұйықтамайды, бізде уайымдаймыз. Ішіндегі баласында ертен төлқұжат жоқ болса, ол да жаман ғой, сондықтан соған уайымдап жүрміз. Өзім етіп апарып, заявлениенің бәрін жазғызып, чтоб келінім екенін білсін деп. Врачына кіріп, бәр жағдайды айттым. Жылдан бері келінім, Айсұлу Садықова өзімнің келін болып түскен. Деп бәрін айтып, заявлениені жазып, сөйтіп кеттім. Құдағымен араласып сөйлесіп тұрамыз енді, ол кісі алыста тұрады, келіп кеткен, жатып кеткен, қызын көріп кетті. Жағдайын бәрін айттық, енді күнделікті звондап айтып отырамыз. Енді сіздестіріңіз қызыңыздың, біз білмейміз ғой бұл кісінің жағдайын деп. Қазақстанға келгеннен кейін не істедіңіз? Сіздің өзіңіздің өміріңіз қалай болды? Қазақстанға келгеннен кейін қоян құста баклашка сортировка істейтін кішкене цех бар еді. Мамыраға деген ағай сол жерде бізді істететін. Сол жерде баклашка сортировка қылып, сол жерде жұмыс істедік. Одан Байсерке де цех ашылды. Сол цехқа барып сол жерде істедік бір жарым. Енді әртүрлі жұмыстарды атқардыңыз. Жалпы өзіңіздің мамандығыңыз бар ма? Өзім мамандығым. Мектептен кейін жоғары оқу орнын оқыған ба едіңіз? Мұғалім болдым. Мақалалар тілінен. Иә. Сіздің жалпы мектептен бітіргеннен кейін мұғалімдік біліміңіз бар. Иә. Ол бойынша Қарақалпақстанда жұмыс істедіңіз ба? Жұмыс істеген жоқпын.
Жаңа свалкіде жұмыс жасадым дедіңіз. Ол кезде Айсұлуды бірге алып барады екенсіз. Айсұлу жас қаншада болды ол кезде? Айсұлу бірге апамыз осы Алматыға келгенде 9-10 жаста. 9-10 жаста бірге барады. Енді бір өзін ана үлкен зданияның ішіне тастап кетуге қорып, қасыма ертіп кетеді. Мен қасымда жүрдім. Жаңа Айсұлу бір сөзінде айтып қалды. Әкем өмірден өткеннен кейін барлығы бітті деп ойладым дейді. Бірақ анасы сіз бар болдыңыз ғой қасында. Я балалығым барлығы бітті деп ойладым дейді. Бірақ неге олай деп айтты? Неге сізге арқа сүйемеді? Ол өзі кішкентай кезінен. Жаңа тағы да бір сөзінде енем анам сияқты емес, артымнан қалмайды деді. Сізге деген бір кішкене реніші бар сияқты, сіз оны сезесіз ба? Әй, білемін. Білесіз ба? Білемін. Не жауап айтасыз? Неге дегенде әкесі бір жарым жыл төсекте тартып жатты. Мен анда жоғырам, мұнда жоғырам. Үйден шықпайды, балаға қарайды, тамақ асады. Сол кездің өзінде 7 жасында, 6 жарым, 7 жасында. Еш балалық деген затты көрген жоқ, оғызым білемін. Баға ренішілігі бар екен. Ана болып, оған ешқандай ештеңе жасап бере алмағанымдан білемін. Әке саған деп төсекте жатып, 3 баланы, үйдің жұмысы 3 балаға қарайды. Мысалы балдардың тамағы үшін жоғырам ары бер. Қазақстанға келгеннен кейін қазір 10 жыл өтіп кетті ғой. Тұрмысқа, осында тағы да тұрмысқа шықтыңыз. Қай жылы тұрмысқа шықтыңыз? 2014. Кімге тұрмысқа шықтыңыз? Қайрат дегенді. Жалпы екінші жұбайыңыз қандай адам болды? Екінші жұбайым жақсы. Айсұлуға жақсы қарай. Жақсы қарай ма? Қысым деп, иә. Бірдеңгіден қиналып, бірдеңе керек десе. Балаларыңыз бар ма ортада? Екі балам бар, бір қыз, бір ұлым бар. Олардың құжаты бар ма? Айтудың ғой, документім болмағаннан кейін роддомның тек справкасы бар, метрикасын ала алмадым. Олардың да құжаты жоқ. Жалпы сіздің өзіңіздің құжатыңыз қайда? Өзім құжатым осы жаққа келіп, Байсеркеде жұмыс істегенде Қытайдан келген Нұрдаулет деген кісі құжаттарын жасап беремін, жұмыс істей беремін деп, ақшаларың жиналсын деп құжатымыз бәрін алған. Бізге құжатын бәрін осы азаматтық жасап беремін. Кәдімгі Қарақалпыстаннан келген кезде сізде паспорт болды ма? Иә, паспортым бар. Өзбекстанның паспорты болды. Паспорты. Оны жоғалттыңыз. Қазақстан паспортын алып беремін деп сол кісі я ақшамызды берген жоқ, бір жарым жыл істетті. Я документімізді жасатпай, я документімізді бермей. Құжат не екенін білесіз ба? Ол тағдырға қалай әсер ететіндігі туралы ойланып, бір сәт болсын ойланып көрдіңіз ба? Ойланамын оны. Құжатым болғанда, балдарым метрикасы болғанда, азаматтық ағанымда осында жұмыс істегенімде, я бір сауда шығанымда, мал алып баққанымда, кішкене семьямды аяққа тұрғызғанымда деп ойланамын. Сол құжатым жоқ болғаннан кейін ары бара алмаймын, үш баламды көре алмаймын. Я мына жақта екі балама ештеңе істеп бере алмаймын. Құжатыңыз бар болған кезде де балалардың құжаты болмады ғой. Айсұлудың құжаты болмады, үш баланың құжаты бар. Үлкен қызыңыздың аяғы ауыр. Құжаты болмағаннан кейін ол мына өмірге келейін деп жатқан жатырдағы баланы әлі дәрігерлерге тексерткен жоқ. Еш жерге тіркеле алмайды, өзінің құжаты жоқ. Ол баланың денсаулығы қалай, не болып жатыр, одан да бейхабар. Біз сол туралы сюжет көріп алайық. Садикова Айсұлу 22 тамыз 99 жылғы, жасы толық, жасы 19 жаста, біздің Талғар ауданы Кішібайсерке ауылының тұрғыны. Кішібайсерке ауылы Қонаева 84 көшесінде тұрғылықты тұрып жатқан жері. Жүктілікке байланысты біздің есепке 28 тамыз күні келіп тіркелді. 28 тамызда келгендегі бұғыздың жүктілік мерзімі 19-20-та. Негізі жүктілікке байланысты диспансерный есепке 12 аптаға дейін тіркелу. Ал бұл қызда өзінің құжатының болмауыма байланысты кішкене кеш келдім деп бізге ескертіп жатыр. Біз енді бұл келе салғаннан кейін басты мәселе құжат емес, құжаты жоқ екен, құжаты болмаса да алдымен бала мен ананың денсаулығы үшін деп есепке
айтқан күні, сол келген күні тіркедік. Содан бастап, не бізге айтқан уақытымызда келіп тұрады. Қазір жағдайы жақсы. Енді болашақта бұл қызға жаңағы біздің тарапымыздан енді жаңағы өзінің мерзімі жеткенше, қолымыздан келгенше көмегімізді жасап, босандыруға көмектесеміз. Айсұлумен бірге қарекет бағдарламасы барып, мән жағдайды айтқаннан кейін, бұл жердегі емхананың қызметкерлері де, басшылары да өзіміз бақылауда ұстаймыз, уәдені беріп отыр. Ол кісілерге алғысымыз шексіз. Сол мекеменің меңгерушісі отыр. Айсұлу бізге жаңа айтып кетті ғой. Тамыздың аяғында келіп есепке тұрды. Сол кезде жаңа акушерка маған айтты, мен сол жерде меңгеруші болып жұмыс жасаймын. Мына қыздың төлқ құжаты жоқ екен. Ешқандай жаңа документтер жоқ екен деп. Сонын ол қызбен шақырып мен сөйлестім. Қыздың көзі ашық. Иә, көрініп тұр. Иә. Өзі жаңағы өте белсенді, өте бір ашық. Өмірге деген жаңағы құштар, көз ашық, соны әңгімелестік. Сонан кейін мен жағдайын бәрін түгел сұрадым. Сен түгел айтып берді маған. Сонан кейін ата-енеңмен қалай тұрасың, жолдасыңмен қалай тұрасың. Сен шырағым енең шақыртшы. Ол енеңмен де сөйлесіп көрейін мен енді. Біздің міндетіміз енді сөйлесіп көрейік, үйдегі жағдайың қандай екен деп. Сонымен енесі де келді. Енесімен де сөйлестік, енесі де жақсы адам. Жау өзі айтып кетті ғой. Енесі де жақсы адам, Айсұлуға сонда жақсы қарайды. Айсұлуға жаңағы барлық жағдайын жасап отырмыз деді. Енді біздің тарапымыздан барлық жаңағы алғашқы көмекті де, барлық көмекті де біз көрсетіп отырмыз қазір. Енді осы туар туғанға дейін барлығын біз көрсетеміз, жәрдем жасаймыз. Жаңағы президент ханыммен де сөйлесіп қойдық, ол жерде де жаңа тегін босандыруға бәрі ол кісілердің бәрі көмектеседі ауданда. Тек қана басты мәселе өзінің құжатын алу. Жақсы, оны қазір біз заңгерден сұраймыз. Иә, өмірге келетін жаңа сәбиге құжат алып шығу керек қой енді роддомнан, президентханадан. Сол мәселе ғана. Бүгінгі бас кейіпкеріміз Айсұлуды ортамызға шақырып алайық. Айсұлудың өзінен сұрайық. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Отырыңыз. Айсұлу, жаңа сенің сюжеттегі айтқан әңгімеңе қарап, әкең туралы, өмір туралы, құжат туралы, бауырларың туралы, тағдырың туралы айтқан кезде бір ішің толып тұрғанын біз байқадық. Айсұлу, біз сені бұлай жылату үшін шақырған жоқпыз. Біз саған көмектесейік. Құжатыңды дұрыстайық. Мынау болашақта өмірге келетін сәбиіңе бір жақсылық жасайық деген оймен. Одан қала берді, 10 жыл бойы көрмеген бауырларыңды қауыштыруға бір мүмкіндіктер жасасақ деп біздің де жанымыз ауырып отыр. Бауырларың есіңде ма? Көз алдыңда ма? Иә, бәрі есімде. Бәрі есімде. Аттары кім? Арман, Жұлдыз, Құндыз. Әдемі аттар. Соңғы рет оларды қашан көрдің? Соңғы рет мама осы Қазақстанға, Алматыға келіп жұмыс істеп, мен алып кетуге сол Өзбекстанға келді. 10 жыл бұрын ғой бұл, иә? 10 жыл бұрын болған жағдай ғой. Сен мамаңа балалар үйіне өткізбейік, өткізбеңіз, өзіміз қарайық деп айтпадың ба? Айтып көрген, бірақ үй болмаған соң мама айтты, мен барып жұмыс істеп келем. Сосын келіп қараймыз бәріміз, сол жаққа көшіп кетеміз бәріміз, сол жақта боламыз деп сөйдеді. Асыраймыз келіп, көп келеміз, уақыт жағына қалдырамыз деп сөйдеді. Қазір ол кезде өзімді енді көрдім ғой, мама баға алмады, қарай алмаған соң, сосын уақыт жаққа қалдырамыз деген соң деген жоқпын. Алып кетеміз деп ойладың ғой? Иә. Бірақ сол алып кететін күнді күтіп 10 жыл уақыт өтті. Жаңа сен 9 жасында Алматыға келіпсің. Свалкіде жұмыс жасапсың, анаңа көмектесіп. Иә. Денсаулығың әсер еткен жоқ па? Еш жерің ауырмай ма қазір? Болады. Болады.
Сен жол апатына түсті деп естіп қалдым жаңа. Иә. Қашан болды? Қайда? Кім бар еді қасыңда? Ол жақында болғанда осы келін болып түскен кезде болды. Келін болып түскенде 2017 жылдың сентябрьдің 5 күні болған. Күйеуіміз екеуміз сол кешкі құрын мені жұмыстан алып кеткен болатын. Сол кезде болған не аяқ астынан болып сондай болып қалды. Ол бір жеріңе, еш жеріңе жарақат зиян келмеді ма? Келді. Емханаға жатып шықтың ба? Иә. Бір айдай больницада жаттым сол Іле аудандық крестің несінде. Енді саған жол көлік оқиғасынан бір денсаулыңа зиян келсе, бір дәрігерлер тарапынан бір көмек керек па қазір? Қазір кезде осы қолымды жасатсам деймін. Қолыңа не болды? Сол авариядан сындырған болатын. Мына сүйегің осы авариядан сынды ма? Бізде қазір редакторлар маған айтып жатыр. Біз жақсы бір дәрігерге алып барамыз, қолыңды жасатамыз дейді. Мына қазір маған айтып отыр. Сен ойымдама, қолыңды осындағы біздің журналист апайларын жасатып береді. Жолдасың қандай адам? Жолдасым жақсы. Біздің күйеу баланың аты кім? Қай жылғы? Ернар, 93 жылғы. Ол сен бүкіл құжатыңның жоқтығын барлығын білді ғой жағдайын? Бәрін білді. Мен танысқан кезде мен бәрін айттым. Маған ол баста қызым болшы деп маған ұсыныс жасады. Енді ол кезде кішкентайым ғой, мен күлетім. Сіз ағамдайсыз ғой, үлкенсіз ғой деп. Қай жылғы ол? Сенен қанша жас үлкен? 93 жылғы ғой ол. 93 жылғы? Мен 99-мын ғой. Сенен 6 жас үлкен екен ғой? Иә. Иә, аға сияқты болып көрінеді 6 жас. Сосын не болды? Сосын жүріп танысып, ол мені күнде сок алып кеп беретін, сол жұмыста келе жатқан кезде күтіп, мен сөйтіп қарап жүретін. Сосын айтатын маған, бұл жерде жұмыс істемеші деп ше, тамақ жасаған әлі кішкентайсың деп өзі де сөйтіп тиісіп қоятын маған. Үйіне апарып таныстырды. Таныстырғанда ол мені үйтіп айтып апарған жоқ, үйге барып жүр тамақ ішіп кет, мама шақырып жатыр сені деп сөйтеді. Сосын аяқ астынан танысып кеттік. Әкесімен, анасымен таныстың ғой? Иә, ең басында. Ұнады ма ата-анасы? Иә, ұнады. Анасы мен басында чай жасап, лағыман созып, арнайы шақырып, сөйтіп күтетін. Кішкене өмірге деген көзқарасың өзгеріп, кішкене жүрегің жылып, бір өміріңе сәуле кіргендей болды ма? Болмады ма? Болды. Болды ма? Болды. Бәрекелді. Мен қалай сол жерден жұмыстан кетіп, енді күйеуге шықтым ғой. Күйеуге мен кәдімгідей үлкен ата енем бар. Енемнің қайнатамның сол мамасы мен папасы шы. Ол кісілерді мен жылы қабылдап, кәдімгідей келін қып түсіріп, ақ орамал тағып істеп қарсы алды. Мен барлық қиыншылықты ұмытып кетіп, бір жаңа өмірін бастаған сияқты болдым. Сосын бәрі жақсы болып кетіп, құжатын жоғында ұмытып кеттім сол кезде, шыны керек. Бәрі жақсы болып кеткендей болды. Аға, байқаймын. Айсұлудың сөзінің жүрегіңізді қырып өткен секілді болып отыр. Көзіңізге жас алып отырсыз. Ондайда жүрегінде кішкене сезім бар адам ел жүрмеуі мүмкін емес. Өйткені жаңағы бір ауыз сөзі, негізі бұл қызымыз жақсы адамдарға жолыққан. Ол анау Ернар деді ме? Ернар да өте ақылды бала екен. Азамат. Ол осындай жағдайда екеніне қарамастан, оның бәрін түсініп, жайыменен оған айтпай-ақ, бірақ ата-анасына апарып таныстырып, ол ұзақты ойлап, солай жұмыс жасады мысалға да, солай әрекет етті, лайынша айтсақ. Сөйтіп таныстырды. Соның арқасында, сол жаңа өмірді көргенінің, қуанышты көргенінің арқасында ол қиыншылықтарды ұмытып кетті. Енді мен сөзімді әрі қарай бағана сіздің ойыңызды жалғастырып, анасына қарай бұрсам. Біз мына құқықтық демократиялы зайырлы мемлекет құруға бағытталған тәуелсіз Қазақстан жағдайында 10 жыл бойы құжатсыз жүру деген нәрсе, бұл ешкімнің ақылына сыймайды мысалға да. Егер қызының құжаты болмаса, 10 жылдан бері өзің неге құжат жоқ? Өйткені оның Өзбекстан азаматы ретінде төлқұжаты бар. Оны іздеп елшілікке барса, тиісті ұйымдарға жүгірсе, оны әрі кеткенде 5-6 ай, тым құрғанда 1 жылдың ішінде дайындауға болады. Мен білем, осы жерде қарекет бағдарламасының көмегімен талай адамдар құжатты болды мысалға. Бұған келмей-ақ талай адамдар өздерізден құжатты болып жатыр. Мына дәрігерлер
Гүлдел ауылдық емханасының ұжымына да рахмет. Ешқандай құжат жоқ адамды қабылдап, ол ана дұрыс айтты ана. Акушер дәрігер ғой деймін гинеколог. Біз ана ананың саулығы үшін, баланың саулығы үшін осындай қадамға бардық. Құжат жоқ болса да тіркеуге келген күні алып, әрі қарай қамқорлықтарын жасап отырамыз деді. Міне, дәрігердің ең бірінші емі оның жылы сөзі болу керек. Рахмет. Ернармен тұрмыс құрғандарыңа 3 жыл болды. Қалай 3 жылда әлі баяғыдай саған соғ алып кеп беріп, жағдайыңды сұрап, күтіп, сүйтіп жүрем ба? Өзгеріп кеткен жоқ па? Қатты өзгере қойған жоқ енді. Өзгерді, бірақ өзгерді кішкене. Жақсы бәрі. Күтеді, қарайды қолынан келгенше, түсінеді бәрін. Не айтсам да әйтер. Мен мамам мен сонда ұрсып жатсам да ол маған ұрсат, неге мамаң ұрсасын деп ше. Ернар ұрысқан кезде жылап қалмайсың ба? Жылайым. Мен өз жылап оқыппын ғой. Жылап оқысың ба, жылап қаласың ба? Тез жылап қаламын. 3 жыл болды, бірақ жылағаныңа үйреніп қалған шығар. Иә, жылатпайды ол қазір. Ернар Азамат, Алла разы болсын. Сен өзіңнің отбасың бар. Бірақ бұрынғы отбасыңда сенің жүрегіңнің бір жартысы қалып қойды. Ол сенің үш бірдей бауырың. Жалпы енді сол бауырларың туралы ойың қалай? Не ойлайсың енді? Ойымдайым оларды. Не болып жатыр екен? Қазір неше түрлі не еді? Телевизордан көресің, естесің, диктомда тұруда оңай емес қой. Қалай болып жатыр екен? Соларды ойымдайым. Ойымдайсың. Өзіңе Қазақстанға көшіріп алғың келе ме? Бәрін жаным алып қарағым келеді өзім. Солар келсе, қасында Ернар бар, үш бауырың келсе, сол кезде бақытты болатынын сезесің ғой деймін, не? Сезем. Өйткені бауырым ғой бәрі де. Айсұлудың арманы, Айсұлудың бақыты, бақытының жартысы, бүтін бір арманы бауырлары жаққа қарап тұр әлі де. Осы арманды орындауға бола ма? Заңгерден сұрап көрейікші. Ол үшін қандай қарекеттер жасау керек, неден бастау керек, айта кетсеңіз. Біздің кейіпкерімізге менің қояр сұрағым, енді біріншіден сіздің бір ғана кішкентай ғана қателігіңіз, кішкентай ғана салғырт қарағаныңыз, бүткіл мына балашағаңыздың бірнеше адамның өмірін өзгертті. Жаңағы шын айту керек қой, бұлай қарағанда бұл кісілердің өмірін қиындатып жүрді. Енді сіздің қалған туыстарыңыз, бауырларыңыз бәрі сол жақта ғой қазір. Ол кісілермен хабар алысып тұрасыздар ма, әлде мүлдем сөйлеспейсіздер ме? Ол жерде бір әпкеммен сөйлесіп тұра ма, оның да тілі қылағы жоқ. Ол былай, мен оны сұрап отқан себебім, сізде құжатты жасауға мүмкіндіктер толық бар. Неге? Біріншіден, сіздің туылған туралы куәлігіңіз өз жерде бар. Қазір кез келген архивтен шығаруға болады. Екіншіден, сіздің сол жерде мектепте оқығандығыңызды анықтайтын жаңағы растайтын жаңағы жағдай бар. Үшіншіден жаңағы құжаттарыңыздың бәрі толық болған. Сондықтан сізге мына қазіргі енді сіздер көші-қон полициясына барған жоқсыздар, мен оны біліп отырмын, өйткені көп адамдар қорқады. Яғни, аға, күштеп шығарып сайма деп депортация дейді ғой. Сіздер содан қорқып мүмкін бармаған шығарсыздар. Көші-қон полициясына, миграционный полицияға соған бардыңыздар ма? Бұл негізгі осы құжатпен айналысатын қазір негізгі бірден бір орган солар. Иә. Нұржан мырза, бізде ұсыныс түсіп жатыр. Біздің ұжым сізден сұрап отыр. Айсұлудың құжатын жасап бергенге қол үшін бересіз ба? Қызының құжатын жасамас бұрын сізге құжатын жасату керек. Сіздікі жеңілдірек и тезірек жасауға сізге мүмкіндік бар. Сіз бірінші қолға алыңызда осы құжатты жасауға кірісіңіз. Ертеңнен бастап кірісіңіз. Ал енді осы кісі құжатын жасағаннан кейін барып мына кісі жасалмаса, бұл кісіге қазір ешқандай бұл нақ бір қағаз жоқ. Тіпті бір қа. Егер бұрын болып жоғалған болса, ол жеңіл болар еді. Жасауға болар еді. А қазіргі жағдайда мына анасының құжат жасау керек. Қазір анасының құжаты жасалып болғаннан кейін одан кейін Айсұлудың құжатын жасаған кезде қай мекемеге бару керек? Негізі айтып отырмын ғой, мына кісі қазір өзінің құжатын жасап келгеннен кейін бұл кісі енді осы жерде тұрады деп, мысалы мына Алматы облысында тұрасыз ғой сіз, иә? Алматы облысының көші-қон полициясына. Сол жерге барады, жаңағы өзінің жаңағы тұрған жері, ата-анасы, ата-енесі сол жерде осы үйде міне тұрады, мен міне танимын деп бірнеше адамдар куәлік береді, соның бәрін жазады, сосын олар жаңағы запрос дейді ғой, жаңағы сұрау салады жаңағы Қарақалпақстанға, соның бәрін құжаттарын алдырды, жасауға болады. Жаңа шешілмейтін нәрсе жоқ, бәрі шешіледі. Бірақ та кішкене уақыт керек. Бірақ кішкене қимылдау керек оны, тезірек қимылдау керек. Бір нәрсені анықтап кету керек. Бұл
Айсұлдың анасы, меніңше Өзбекстанның азаматы, тіркеуде де Өзбекстанда тұрады. Бұл жаққа ол тіркеуге тұрмаған. Сондықтан бұл кісінің құжаттары Өзбекстанда дайындалады. Оның үстіне 3-4 жыл болады Өзбекстан Республикасы өздерінің төлқұжатын өзгертті. Олар бұрынғы төлқұжаты болса да, ол жаңаға ауыстыру керек еді. Біріншіден бұл кісі ауылына барып, сол жерде өзінің құжатын дайындау керек. Мүмкін Айсұлуға да сол жерде туылғандық себепті сол жерде құжат дайындалатын шығар. Содан кейін барып бұлар көшіп келіп осында ана жақтан тұрақты тіркеуден шығып Өзбекстан Республикасының азаматтығынан бас тартып мына жерге келіп оралман статусын алып әрекет жасауына болады деп ойлаймын мен өз басым. Екінші мәселе, сіз ол жаққа барғанда да өзіңіздің құжатыңызға жасамайсыз. Сіз аналық құқығыңызды ешкім айырған жоқ қой. Сондықтан сізге ана балаларды жаңағы балалар үйінен алуға жұмыс жасау керек. Үш балаңызды, қарындасымыздың құжатын жасамасаңыз, қазір 19 жаста екесіз, ертең әлі өмірдің бәрі алда. Ертең балаларыңызды мектепке де алмайды. Тура міне осы өмір қайталана береді, қайталана береді, қайталана береді болды. Бұл шешімін таппайды. Сондықтан күштің бәрін салып, осы мәселеге кірісіп, нақты кіріссе, бұның шешімін табуға болады. Кез келген қол жетпейтін арман жоқ, ол қол жеткізуге болады. Мүмкін бір жыл, бірақ негізі бұндай құжаттар 2-3 жылға дейін созылып кетіп жатады. Өйткені уақыт талап етеді ғой. Ана мысалы өзінің уақыты бар, жауап береді. Ана жаққа запыр, сүйтіп, сіздің құжатыңызды жасауға мүмкіндік бар. Ертең барасыз ғой құжатыңызды жасауға. Бармайсыз ба? Барасыз ба? Сөзтуға барамын ертең, таңертең. Елшілікке барса қалай болады? Елшілікке барыңыз. Елшілікке барсаңыз сізге толық мағлұмат береді, мәлімет береді. Өйткені олардың нақты қызметі, нақты міндеті өзі сол жерде мына өзінің мемлекетінің азаматтарын қорғау. Түсініп отырсыз ба? Олардың басты міндеті сол. Ал енді бір мәселе бар. Ол енді түк шықпаған күнде көші-қон полициясына барасыз. Сізді ана күштеп мемлекеттен шығару деген бар ғой, депортация деген бар. 5 жылға дейін бірақ кіре алмайсыз жоққа. Көрдіңіз бе? Ол кезде сізді шығарып жібереді. Ешқандай 500 мың да сұрамайды, бір тиын да сұрамайды, жаңағындай заңды түрде сізді шығарып, мемлекеттің есебінен шығарып жібереді болды. Сіз сол жаққа барасыз, документ жасайсыз, айтасыз, бүйтесіз, 5 жыл. 5 жылға дейін сіз қақ кіре алмайсыз. Заң сондай. Сондықтан екі жолы бар, бірақ та негізгісі мына осы жаңағы елшілікпен жұмыс жасаңыз. Елшілік көмектеседі. Елшіліктің міндеті өзінің әр мемлекеттің елшілігі өз мемлекетінің азаматтарын қорғауға міндеті былай айналып келгенде. Өзінің жаңағы құқықтарын қорғау. Сондықтан сізге көмек жасайды. Сондықтан үміт бар. Айсұлу, сенің арманыңды тыңдадық. Бір тағы да бір кішкене арманың бар екен. Ол шаш тараз болсам деп деген арманың екен. Шаш тараз болуға неге қызықтың? Өзіме ұнайды. Өзіңе ұнайды ма? Неше түрлі нелер жасап, шаш жасап, сәндеп сүйтіп жасаған. Жалпы былай қолыңның ебі бар ма? Иә. Бір-екі қайнапайымның үш қызының шашын мен өзім қараймын. Өзің қарайсың ба? Иә. Ол ұнай ма қайнапаң қыздарына? Иә, ұнайды. Мың сан түрлі тағдырдың тәлкегінде жүрген қыз ғой Айсұлу. Сондықтан жан жағынан біздің қаракеттің ұжымы жан жағынан әйтеуір бауырларын алып кеп бермесе де сәлде болса қуантайықшы деп саған қазір арнайы қонақтар келіп отыр. Индира ханым келіп отыр. Біздің салоннан Wizard деген салон осы Алматыда. Бізден енді кішігірім көмек болсын деп, Айсұлудың кішкентай арманы орындалсын деп мынандай сертификат беремін сізге. Бұл сертификат хейр стилист оқуға мүмкіншілік береді сізге. Енді аман есен босанып алыңыз, балаңызды қолыңызға алыңыз, уақытыңыз болғанда хабарласасыз. Біз сізді әрқашанда, әрдайымда күтіп алып, өзіміз оқытып аламыз. Біздің редакторлардың айтуына қарағанда, Wizard осы Алматы қаласындағы ең жақсы сән салоны дейді. Біздің Айсұлудың тағдырына көңіл бөліп келгендеріңізге рахмет. Тағы да сіздің сол салоннан келіп отыр. Медина, сізде ана екенсіз. Сіз не ой түйіп отырсыз? Айсұлу, бізге келіңіз. Қолдан келгенше көмек береміз. Арманыңызға жетуге үйретеміз. Аман есен босанып алыңыз. Балдарыңызды әрқашанда жаныңызда ұстап.
Рахмет. Бәрі жақсы болады сізде болашақта. Айсұлу, сізге тартқан ба, әкесіне тартқан ба? Шыныңызды айтыңыз. Өз айтсын. Кімге тартқанмын деп ойлайсың, Айсұлу? Апаға тартқанмын. Біз де солай деп ойладық. Себебі мамам құжатын әлі жасамай жүр. Әкең болғанда бүкіл құжаттарың бар болатын еді. Ортамызда журналист Айгерім Ағылтаева келіп отыр. Жаңа енді басында естіген кезде мен ойладым, неге енді ана ретінде бұл кісіні жерден алып жерге салған, мен не пайда деген сияқты. Меніңше енді бұл кісі анасының өзі Айсұлудың анасына қарағанда еті тірі, көзі ашық, көкірегі ояу болып тұр ғой. Әкесіне тартты, жаңа әкесі қайтыс болғаннан кейін бітті осымен өмір деп. Соған қарағанда анасы бұрыннан былай қарасаңыз дипломы бар екен, жоғарғы білімі бар екен. Соның өзінде осындай қарапайым дүниелерге мән бермей жүре берген. Білмейміз ғой біз Қарақалпақстанда ол ауылда қандай жағдай болған. Дегенмен балалары өз кішкене ең болмаса өздігінен жүре алатындай, үлкен балаларым енді-енді көмекке жарайтындай кезге дейін мүмкін сол жерде тұра тұруға болар еді ел ішінде, өзінің бауырларының қасында. Бұл менің ойым әрине. Қазір бәрін айшайшайды тастап, мына жаққа келіп, бұл жақта да енді бір кереметтей болып кеткен жоқ өмірі. Бір қыздың міне мынандай тағдыры мынандай болып отыр. Одан кейін тағы екі бала, олардың да өмір болашағы белгісіз. Иә, ертең де олар да қаракетке келіп сіздерден көмек сұрауы мүмкін ғой. Сондықтан меніңше жаңағы заңгерсіз ақыл кеңес беріп отыр. Қой, бірінші жерде ең маңызды анасы деп. Бірақ менің күмәнім бар, бұл шешіле қоймайды. Өйткені бұл ертең ершілікке бар, көші-қон полициясына баратын болса, ол жан депортацияға жіберетін болса басқа елге, екі баласынан айырылам дейді, тағы бармайды. О жаққа барады, о жақта ешкім оны күтіп отырған жоқ. Үш баласы жаңа балалар үйінде, бауырларының бәрі ешкіммен араласпайды екен. Бұл кісі о жаққа да барғанмен ешпана таппайды, жаңа айырылып қалам дейді, о жаққа да бармайды, ершілікке тағы бармайды. Меніңше бұл осы күйі қалып қояды. Енді бір ғана амалы бұл кісіні қолынан жетектеп жүріп, сауаты бар адам жүр деп алып жүрмесе, бұл бір күндік шешілмейтін шаруа. Әрине түсінемін, мысалы заңгерінде уақыты болмауы мүмкін. Дегенмен білмеймін, енді үкіметтік емес, мүмкін ұйымдар болады ғой бізде осындай бір аналардың мәселесін қорғайтын, не болмаса осындай оралмандар мәселесіне араласатын. Мүмкін солардың көмегіне жүгініп бұл кісіні кәдімгідей қолынан жетектеп жүріп, солай жансыз айтпақшы ершілікке барып анықтама алып, содан кейін ершілікке барып сөйтіп жасату керек шығар. Өйткені Айсұлу да анасы да бәрі де өзбекстан азаматтары. Біз мына жақта келіп алып, енді әрине өзіміздің қандастарымыз деп мәселесін көтеріп отырғанмен, басқа елдің азаматы болғандықтан заңды тұрғыда кәдімгі сауатты тұрғыда қарайтын болсақ, біз ештеңке істей алмаймыз. Енді тек қана бір амал, мүмкін үкіметтік емес ұйым кәдімгідей бұл кісіні қолынан жетектеп алып жүру керек. Енді журналист ретінде мүмкін мен қалай не деп көмектесе аламыз? Біз ақпарат жағынан көмектесеміз. Мүмкін қандай да бір үкіметтік емес ұйымдар бар ма, сол жағын іздестіріп қарастырып көрейін, мен сол жағынан көмек ұсынар едім. Ернарға тағы да мен айтқым келеді. Ернар, сен Айсұлуды шынымен бақытты еткің келсе, өмір бойы бақытты болып өткенін қаласаң, бірінші құжатын жасап, екінші бауырларымен қауыстыруға әрекет жасап көр. Құрметті көрермендер, біз Айсұлудың тағдырын заңдық тұрғыдан қарап, мәселесін шешіп бергіміз келді. Айсұлудың жан дүниесіндегі арманын да орындатқымыз да келді. Айсұлудың құжаты болады. Оған тек қана уақыт керек. Айсұлудың ішкі жан дүниесінде бауырларына деген сағынышы бар. Айсұлу, біз саған тек қана заңдық жағынан ғана көмек көрсетіп қоймай, бауырларыңды да іздегіміз келді, тапқымыз келді. Мүмкіндік болса осы студияға алып келіп сені қауыштырғымыз да келді. Бүкіл қарекеттің ұжымы осыны тіледік. Біз қарекет жасап көрдік. Бірақ сенің бауырларың басқа мемлекетте болғаннан кейін оны іздеуге, табуға көптеген кедергілер болды. Заңдық жағынан, басқа да жағынан. Оның үстіне сенің бауырларың ол жақта мемлекеттік мекемелерде, балалар үйінде. Бірақ біз осындай кездескен кедергілерге қарамай, сенің бауырларыңды іздеп таптық. Сенің бауырларың ол жақта, үшеуі де сенің бақытыңа орай. Жаңа өзің бір сөзіңді айтып кеттің ғой, балалар үйі қиын, ол жерде кейде тәрбиесі қиын балалар тәрбиеленуі мүмкін. Ол жақтың тәрбиесі басқаша болады деп. Бірақ сенің бақытыңа орай, сенің үш бауырларың да өте тәрбиелі, өте білімді, өнерлі, өмірге деген көзқарасы өте ерекше. Үлкен інің Арман ғой, Арман ғой. Арман бокстан жарысқа кеткен екен.
кішкентай інің де жақсы жүр екен. Біз сіңілің Жұлдыздан саған деген сәлемдемені түсіріп алдық. Айсұлудың сіңлісі Жұлдыздың әпкесіне деген сәлемдемесін қазір отырып тыңдайық. Менің атым Жұлдыз. Нешінші жылысың? 2007 жылы. Қайсы мектепте оқисың? 6-шы мектепте оқимын. Сырымы Тайван. Сәлем, сағынады. Әр дайым кеште жылап шығады, мамам қашан келеді деп. Сен жұбатасың ба? Мен жатамын. Ажалар мен жүремін. Мен сырласамын. Оламаның келіп оқиын дейді. Ажаған қайда? Ажаған? Үйде? Мехвалығы емес, сіңім екен. Сен танисың Айсұлуды, бірақ көрмегенсің. Саған оны кім айтты? Қалай танисың, ажағаларың айтты ма? Ола, ажағам айтты. Мамам қақта? Мамам Қазақстанда. Папам қайсы қалды. Үгей папам бар. Қақта ол үгей папам? Қайдан? Келіп көріп тұрама, бірақ ол. Мысалшын, қандай нелерге, пәндерге қызығасың сен? Мен шет тілге, русский языққа, ана тіл әдебиетке. Барлығын жақсы көресің ба? Ажағам еркін күресте 4 мәрте бірінші орын алып қайтты. Қазір футболға қатынасы бар тұр. Менің қосқы жақсы айтамын, ойынға қатынасамын. Кемал Жұлдыздар фестивалында лауреат болдым. Нешінші орында алдың? Бірінші орында алдым. Ташкентке жолдама алдым. Ташкентке қайтып келдім. Соларға денсаулық тілеймін. Ажапам, мүшлей бізге ұқсаған қыстысын, бағытысын. Мамама келуін қалаймын. Келуін? Біздің бар қолымыздан келген қарекетіміз осы болды, Айсұлу. Бірақ ең бастысы дендері сау. Міне, әп әдемі болып өсіп келе жатыр. Саған сәлем жолдап жатыр. Жақын арада қауышасыңдар, табысасыңдар деген үміттеміз. Осы жақта тағы екі баласы бар ғой. Әкелері өзі қазір заңды түрде ме? Бала кімнің атында, фамилиясы, туу туралы куәлігі бірдеңелер бар ма, жоқ па? Олардың да құжаты жоқ. Справкалары бар. Бірақ туған туралы анықтамалары бар, бірақ құжаттары жоқ. Анықтамалары бар ғой, иә. Енді кішкентай балалар ғой бұлар, үлкені нешеде? 5-те. 5-те, одан кішісі бар, иә? 3-те. 3-те, иә. Ол балалармен бірге кетіп қалуыңыз да мүмкін сіздің. Сондықтан сіз осының артына түсіңізші. Енді мына қарындасымызға айтатынымыз, уайымдап жүрген жаңағы бауыр қарындастарыңыздың бәрі денсаулығы жақсы, бәрі аман есен екен. Бұл тағдыр. Тағдыр көрдің бе, әр нәрсенің өз қайыры бар дейді ғой. Мына жақсы жар жолықтырды, жақсы ата ене жолықтырды. Енді бұл Алла Тағаланың бір жағынан кішкене сынақ берсе, екінші жағынан жақсылық беріп отырады ғой. Сондықтан енді ары қарай бәрі жақсы болады. Жақсы көңіл күймен жүру керек. Мына іштегі баланы ойлау керек. Ең басты айтқым келетін осы, тез құжатын жасасам ғой деймін. Өйткені балам әнімін дегенше өмірге алып келемін. Ертең мен сияқты құжатсыз жүргенін қаламаймын. Ертең бұл хабарды Қарақалпақстанда да бауырларың көреді. Оларға не айтқың келеді? Қандай сәлемдеме жолдайсың? Саған сіңлің Жұлдыз сәлемдеме жолдады. Сен Жұлдызға қандай сәлемдеме жолдайсың? Сағынып кеттім оларды. Сағынып кеттің ба? Бауырыңа басқың келе ма? Иә. Мықты бол дегім келеді. Қандай не болсын, шыдамды болып шыдап, ең бастысы оқу керек. Оқып, білім алып, біздің әкешіміз жеткізбесе де өздері сол жетсін дегім келеді. Бұдан артық қандай сәлемдеме керек? Жарық дүниеге ұмтылған құрсақтағы баланың құжатын жасату үшін 50 жылдап құжат жасамағандар құжатын жасауға мәжбүр болып отыр. Өмірге келетін перзент осы отбасының құжатын түгелдеумен қатар бүкіл өмірінде ізгілік сәулесін төксе екен деп тілейміз. Қарекет қылайық.